Ақжолтай жаңалық. Облыс орталығында су жаңа 11-лік автобус жеткізілді. Қоғамдық көліктің жетіспеуі мәселесі өршіп тұрған сәтте мұндай хабар тараздықтарды қуантып отыр. Бұған дейін қала әкімі биыл 70 жаңа автобус сатып алынады деген жоспармен бөліскен еді. Таңертең көпшіліктің игілігіне пайдалануға берілген көліктер орталық алаңнан өз жұмысын бастады. Қыста суық, жазда ыстық. Тозығы жеткен автобустары басым автопарктерге бүгін дәл осындай Golden Dragon маркалы су жаңа қоғамдық темір тұлпарлары табыс етілді. Кей автобус жүргізушілерінің салғырт жұмысынан хабардар болғаннан ба, Бақытжан Орынбек шопырларға жай жүріңдер деп ескерту жасады. Көшелерінде жүрген кезде мәдениетті сақтап, жол жүру тәртібін сақтап жүру. Мұндағы әрбір автобустың сыйымдылығы 90 адам, 10 автобустың 4-еуі 9-шы маршрут, яғни Шаңырақ алқабына 6-ауы 56-шы бағыт бойынша Бәйтерек шағым ауданынан бастап, ауыл береке базарына дейін қызмет көрсетеді. Салқындатқыштары бар, электронды төлемдер қабылдауға қауқарлы. Бүгін 10 автобус, жаңа автобус келіп отыр, Ситибас компаниясы. Өздеріңіз көріп отқандай, сыйымдылығы үлкен автобустар, сыйымдылығы 100 адамға дейін. 12 метрлік үлкен автобустар бүгін қала алып отыр. Негізгі біздің Ситибас компаниясымен келісім бойынша биыл жыл бойында, жыл соңына дейін компания Тараз қаласына 60 автобусты алып келуді өзінің мойнына алған. Әр автобустың құны 70 миллион теңге, 700 миллион теңге. Мынау біздің тасымалдаушы компания даму қоры арқылы, лизинг арқылы осы автобустарды сатып алып отыр. Жоспарға сәйкес, биыл облыс орталығына тағы да жаңа 37 автобус сатып алынуы қажет. Автопарктердің жаңғыруына, яғни жаңаруына мемлекеттен көрсетілетін субсидия көлемі де аз емес. Жомарт Есқара, Қанат Бақтұлы, Айқын ақпарат.